Қайырлы күн, қымбатты Инстаграм көрермендері. Бүгін сіздердің алдарыңызда Ақтөбе халық шығармашылығы орталығының ұйымдастыруымен өтіп жатқан Ау кеші көңілді атты онлайн шарасына орай Қобда аудандық мәдениет үйінің халықтық Ай қара көз ансамблі ән салайық Ай қара көз атты онлайн концертін көрсетеді. Қымбатты халайық, еліміздің басына түскен ауыр індеттен тез арада құтылып, жақсы күндерге жетейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қымбатты көрермендер, бүгін сіздердің алдарыңызда Ай қара көз ансамблі қазақтың ырымдары, дәстүрлерін және дастархан мәзірі мен сүт тағамдарынан сіздерге айта отырып өздерінің әндерін айтады. Бұл да болса, қазіргі ауыр жағдайда сіздердің көңілдеріңізге демеу болсын деген мақсатпен қойылып отыр. Олай болса, қымбатты көрермендер, біз қазіргі байланысты, біз әжелердің басын қосып бұрынғыдай үлкен сахнада концерт бере алмаймыз. Сондықтан да өз үйлерінде отырған әжелерімізді қазір осы парақшаға қосып, концертімізді сіздерге арнаймыз, қабыл алыңыздар. Соныменен қазір бізде қонақ боп шығып отырған біз қазір мінекей Алтынзер апа бірінші шығып тұр екен. Алтынзер апаны қосайық. Қайтыр. Не қосылды? Қазір. О, неке. О, Гүлшара апа, Алтынзер апа. Қош келдіңіздер. Ал енді мінекей біз концерт бірінші сіздер шыққандықтан да сіздерден бастап жатырмыз. Ал не айтасыздар қазіргі мына концерттің алдында? Сіздерде қандай көрініс қойған жатырсыздар? Біз халықтық Ай қара көз әйелдер ансамблінің мүшелеріміз. Бүгінгі мейрамға байланысты біз сіздердің алдарыңызда концерт қояр болдық. Құрметті халқым, саламатсыздар ма? Мына үйімізде жүріп жатқан дертке байланысты халық жанашыр бол деген ниетпенен халқымыз, еліміз тыныш болсын. Yes. Сіздер ауырып жатқандарға Алла шипасын берсін дейміз. Өлер уақыттарға өмірден озған жаңағы жайдар жанатта ол иманды болсын, алды пейіш арты тыныш болсын дейміз. Енді мынау халқымыз аман болып, енді қалған жерде аманшылық болып, басымыз бүтін, бауырымыз бүтін болсын, басымыз аман болсын. Енді мынау қазақтың жаңағы салт дәстүр деп айтамыз, мына газетке байланысты мына сүт тағамдарынан жасалған табиғи өнім уақытта осы індетке осы вирусқа өте пайдалы деп айтамын. Мысалы мынау көже, қара көже мінекей өте жақсы шөлді басатын. Дұрыс айтасыз. Ірімшік, мынау майқұрт, мынау айран, бәрі пайдалы. Дұрыс айтасыздар, пайдалы. Енді әрбір тамақ осы сүттен жасалған тамақ, мына көже, айран әр уақытта бауырсақпен ішіледі дегенде адамға қуат береді, шөлін басады дегенде қазіргі елде өте пайдалы тағамдар сиырдың өте жаңағы қолжетімді. Мысалы қазіргі енді сүттен жасалған тағамдар жақсы. Тауға болады.
арзан қымбат емес, мысалға әрбір адам өзіне алып сатып алып ішуге болады. Сол себептен әр дұрыс айтасыздар. Қазір енді осы халыққа осы сүт тағамдарын молырақ ішіңдер дейсіздер ғой, дұрыс иә. Ал енді бүгінгі концертке байланысты қандай ән әзірледіңіздер? Енді едім ай деген өлеңді айтқымыз келеді, қазақтың халқына едім ай. Ал кеттік он ендеше. Ал әжелеріміз енді кішкене кешігіп жатыр, көрермендер кешірім сұраймыз. Қап. Айналайын ақылдым, айдан аппақ сені көрдім, ердігім айдан аппақ дедім аян. Көрген адам қасымнан, кете алмайды айбол үстінге. Инстаграм дұрыс таймайды ма? Бағыма тақаным, өмір сырғай өмір етін, шағасын күнде қырға дедім аяқ. Сағыныштан сағайын, шырдан таппайын мен өзімді, қосамын әңгіме жырға дедім аяй. Алмағаштың гүліне ай, кеткен кеттің түнімді ай. Өтіп дәурен қара жатын, түнде бірге рахмет, рахмет, тамаша. Міне көрермендер, сіздер жап жаңа біздің ансамбльдің мүшелері Гүлшара әжеміз бен Алтынзер әжеміздің әнін тыңдадыңыздар. Және мына сүт тағамдарының қазіргі кезде өте пайдалы екенін көрдіңіздер. Сүт тағамдарын көп ішіңіздер. Енді келесі әжемізді күтейік. Келесі әжемізді күтейік. Кім? Мінекей. Ал сонымен келесі әжеміз қазір шығу керек. Бұл
Бұйырса, жарқын ай жеміс шығу керек. Қазір қосам. Мінекей. Мінекей. Ал мінекей, жарқын ай жеміс шықты және кәмшат. Біздің жас әжелеріміздің бірі кәмшат. Ал, жарқын ай апа, кәмшат, қош келдіңіз. Ал енді мінекей, біздің концертіміз басталып жатыр. Сіздер, сіздер енді мына көрсетіп жатырмыз ғой қазақтың дәстүрлерін, ырымдарын. Енді қандай ырым көрсеткелі жатырсыздар? Кеш жарық құрметті халайық. Бүгінгі енді баяғыдан келе жатқан салт дәстүріміз жаңағы аластау жаңағы. Қазіргі енді мына жағдайға байланысты ғой. Солай емес пе, апа? Баяғы көнеден келе жатқан ырым сенімі бұны жаңағы баяғыдағы өзі салт дәстүрімен ырымдайды. Иә. Алас пәле жәледен сақтасын, соқ көзден сақтасын, соқ сөзден сақтасын, тілсіз жаудан сақтасын Алла Тағала. Ауру сырқаудан сақтасын Алла Тағала, жол қатерінен сақтасын, пәле жәледен сақтасын, елімізге аманшылық берсін, жұртымызға тыныштық берсін, ұрпақтарымызға Алла Тағала деп аманшылығын бере берсін. Әумин, әумин, айтқаныңыз келсін. Жаратушы Алла, құдіретті Раббам, өзіңе сенім артамын, өзіңнен үміт етемін Алла Тағала. Рахымшылық етем, я Рахман, рахымшылық ете көр жаратушы Алла. Осы болып жатқан ел халқының бәрін жайлап кеткен жер тауырынан Алла Тағала сақтай көрсін, қорғай көрсін, пәле жәледен сақтасын Алла Тағала. Әумин, әумин. Я Алла, халқымыз аман болсын, бүтін мұсылман бауырларымыз аман болсын, мұсылман баршамыз аман болсын Алла Тағала. Елімізге тыныштық берсін, жұртымызға аманшылық берсін. Я жаратушы Алла, өзіміздің білімімізді, бірлігімізді, иманлығымызды Алла жақын арта түссін Алла Тағала. Қиыншылықты жеңілдете көрсін Алла. Алла барлығымызға деген сабырлық пен сенімдік болсын, бірімізге бірге қамқоршы болып, білгенімізді айтып Алла Тағала әр уақытта да ауруға тоқтай білдіріп жүрейік. Я Алла жаратушы, осы дұғамызды нәсіп ете көрсін, тілегімізді қабыл ете көрсін, ұрпақтарымызды аман қыла көрсін, ел жұртымыздың аманшылығын берсін, ел байлығын берсін, жер байлығын берсін, табиғаттың байлығын берсін, халқымыздың аманшылығын берсін. Әумин, әумин, айтқаныңыз келсін. Алла Тағала бүгінгі енді біздің мына қайғарылғы ансамблінің концертін жолдап жатырып, менің атым Жарқынай орынбасарқызы, қызым Кәмшат Қайырғалиқызы. Бір кішкентай ғана әніміз бар, қабыл алыңыздар. Туған жер. Бақыт Қашыбаевтарына еліміз тыныш болсын, туған жеріміз аман болсын, туған жер әнін қабыл алыңыздар. Әй, бәрекелді. Апа, айтқаныңыз келсін. Айтқан дұғаларыңыздың бәрі қабыл болсын. Еліміз, жұртымыз аман болсын. Thank you.
Рахмет, рахмет, Жарқын апа, Кәмшат, көп-көп рахмет. Көрермендер көріп отырсыздар, біздің Айқара көз ансамблінде анасы менен қызы қатар қатысып жүр мінекей, осы ансамбльдің мүшесі. Мінекей, екеуі де әнші, көріп тұрсыздар ғой. Рахмет сіздерге, сіздерді шығарамын енді. Алла разы болсын. Дәлелді бе? Менің мамасың ғой. Енді қазір бізде талшын апа шығып тұр екен. Келесі әжемізді күтейік. Енді бұл кісі талшын апа, осы ансамбльдің старостасы. Талшын апа шығып кетті ме? Талшын апа шыға алмай қалды. Енді келесі күтеміз. Ал қазір мінекей біздің Айман әжемізді көріп отырсыздар. Ал Айман әже, қош келдіңіз Инстаграмға. Енді ел халқыңызға не айтасыз? Қандай дәстүр салып көрсеткелі отырсыз? Сол жөнінде айтып кетсеңіз, өзіңіз таныстырып. Қайырлы кеш, құрметті жерлестер. Бүгін сәрсенбінің сәтті күні. Құда Алланың күнінің бәрі сәттейді ғой. Мен бүгін сәрсенбіге мінекей жеті нан пісірдім. Жеті нан жеті пәледен құтқарады дейді. Міне елімізде болып жатқан індеттен тезірек құтылайық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әрбір отбасында аманшылық болсын деген тілекпен, шын ниетіменен бүгін жеті шелпек пісірдім. Алладан сұрап отырмын, осы індеттен тезірек құтылайық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш деп жақсы өміріміз қайтадан келсе екен деген тілегім, шын ниетіммен тілеп отырмын. Енді мен де Айқара көз ансамблінің мүшесімін. Жаңағы өзіміздің жерлестеріміздің көңілін көтерейін деп қазақы дастархан деген әнді тарту етейін деп отырмын. Қабыл алыңыздар. Барда келген жоқ мұндамаған Балаңын алталдырған қысқанатын Бабаңын ал кендігін бұлдамаған Жылдар қалып жылдардан оға дене Асадан қыбалаға мазақ емес Бастасын жимаған бабалырдың Жұмат жалдың жиғанда қазақ емес Мазақ емес Қойран бабам, сен достан, сейдомақты сенің бұл сейінді асқан. Бұлсын түгілін әкен дастарқаның, қасын адам жұртықтау сүйгім асқан. Құлдардан оза дейді Асадан құлдалаған маза дейді Бастарқаның зимаған бабалырды
Томас салтын жайғанда таза емес, таза емес. Өзімен ойыма қиял қостай, мекенімді мұң айтсам сүй алмаспын. Сенен туған ұлыңмын деп дүниеге, қалай тұра қараймын үй алмаста. Қолдар қалып жылдарда боза келіп, атадан қылып алмаған ұлға келіп. Бастар қалып жылдарын қабалырдың, болмас салтын жылғандар қазақ емес, қазақ емес. Ал сонымен шығып кетті де, енді келесін қосамыз. Мына жерден басамыз ғой, амал. Талшын апамыз қайтадан шығып тұр екен. Қалыра не кірмей тұр ғой. О, міне Талшын апамыз да шықты. Талшын апамыз, жаңа айтып кеттім, осы біздің ансамбльдің старшысы, осы барлық шараларда осы басқарып жүретін Талшын деген апам. Ал Талшын апа, қош келдіңіз мінекей Инстаграмға. Енді сіз өзіңіз таныстырып, халқыңызға не айтасыз, және қандай біздің қазақтың дәстүрін көрсеткіңіз келіп отыр, соны айта кетсеңіз. Қайырлы кеш, саламатсыздар ма, ағай, дос, бауырлар. Мен қызылұлыба Талшын Ділмағанбет қызымын. Халықтық ұжым айтқанымыз әжелер ансамблінің мүшесімін. Мына аты жәмен індетте сақтана отырып, күйдіреп отырып, ата халықты, қазақтың ата салт дәстүрін жалғастырып отырып, үйде құрақ-құрап, көрпеше тігіп дайындап жатырмын. Мынау сегіз жапырақты құрақ көрпе. Сегіз жапырақты құрақ көрпе. Мына қызғалдақ тез-тез құрақ көрпелердің түгі, осы құрақ көрпелерді тігіп отырып, келіндеріме арнап шай көрпе тігіп отырмын. Осы мүмкіндікті пайдаланып отырып, сіздерге алғаны ақау керімен орындап бергім келіп отыр. Бәріміз бірге болайық, аман сау болайық, мына жаман індеттен аман сау шығайық. Ақау керімен қабыл алыңыз. Thank you.
Рахмет, Ташын апа, керемет. Домбыран әл тартас, көп көп рахмет. Жақсы, енді сізбен қоштасамыз, келесі қосамыз. Қазір енді екі әжем шығу керек. Клара деген бар ма? Клара деген. Шықпай тұр. Жоқ, басқа енді сол. Кімге? Сәл күтек, мүмкін шығар. Кімге қаймамыз? Сонда жүрс. Құрметті көрермендер, қазір тағы да бір-екі әжеміз шығу керек, соны кішкене күтек. Енді қазір елде болып жатқан жағдайға байланысты біздің кейбір әжелеріміз ауырып қалып, бүгінгі концертке қатыса алмай отыр. Сондықтан да сіздерден кешірім сұраймыз. Қаракөз ансамблі біздің ауданымызда өткен көптеген концерттерге қатысып, облыстық байқауларға қатысып жүрген ансамбль. Және осы халықтың салт-дәстүрлерін көрсетіп жүр. Үлгі болатын, ырымдарын көрсетеді, наурызда, тағы да басқа үлкен мерекелерде шашу шашып. Әкеміне көзеді бұқылар апа дейді. Енді оны қалай тауып алам мен. Әлі шықпай адыр. А, мұна өкен ғой, дұрсе. Дұрсе. Жақсы, бұйырса қаз қосылу керек. Ол, мінекей, мен жаңа кішкене шатастырып аламын. Ал мінекей, біздің ансамбльдің жас әжелері, жас қыздар, еді, әже бір жағынан. Қош келдіңдер қыздар, Клара, Күләнда. Саламатсыз. Мінекей, сіздер де эфирге шықтыңдар. Енді өздеріңізді таныстырып, сіздер қандай дәстүр салтта, әлде бір өздеріңіздің мақсаттарыңыз бар ма қазір айтатын, соны сол жайында айтып кетсеңіздер, сосын әндеріңіз айтарсыздар. Ал, сіздерге сөз кезегін бердім. Кеш жарық, саламатсыздарына қазақ елі. Мына елімізде болып жатқан төтенше жағдайдан аман есен басымыз аман бауырымыз бүтін болып өтейік. Биылғы жылы мына қазақ халқын сонау 70-80 жылдары қазақ даласын уаспен тербеткен, уас қарылы атанған Шамша ағамыздың 90 жылдық тойын тойладық. Шамша ағамыздың құрметіне, барша қазақ халқына ағамыздың арыс жағасын дәнін сіздерге тарту етеміз. Қабылдаңыздар. Ал жақсы. Thank you.
Рахмет. Сіздерге көп-көп рахмет. Жақсы. Сіздермен қоштасамын. Екі дауыспен өте әдемі жақсы айтып бердіңдер. Құрметті Инстаграм көрермендері, міне көрдіңіздер, ансамбльде домбырамен ән айталатын бізде әжелеріміз жеткіліктен. Мен өзім осы халықтық Айқаракөз ансамблінің көркемдік жетекшісі Гүлзада Қосаманқызымын. Мінекей, біздің де концертіміз аяқталуға жақын. Сонымен қазіргі жағдайға байланысты біздің әжелеріміз өздерінің аластау ұрымын көрсетіп, жетінан да жаманшылықтан қорғау үшін жасалып, және қазіргі мына сүт тағамдары да қазіргі жағдайда көп пайдалы екенін сіздерге жеткізе білді деп ойлаймын. Және де біздің Шәмші ағамыз, бүкіл Қазақты ән салдырған Шәмші ағамыздың да әні 90 жылдығына арналған әні де айтылды. Енді біз сізбен қоштасамыз, құрметті көрермендер. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.